Жол жөнделді, бірақ көлік бұрылар орын жабылды. Құрылышылар даңғылындағы гүлбаздарының кәсіпкелері бізге келер жұқилып, кірісіміз ортайды деп отыр. Жол жағдайының қолайсыздығынан гүл сатып алар клиенттер азайған. Құрылышылар даңғылындағы гүл сататын базардың сатушылары көптен күткен жолдың жөнделгеніне разы болғанмен қуаныштары су сепкендей басылған. Мердігер гүл базарының алдына жаяу жүргіншілер үшін жол жиектерін салам деп гүл сататын жерге өтетін көлік жолын жауып тастаған. Ақылмасы рұқсат берді дейді, ғайы рұқсат бермейді. Енді маған... Енді мұнадан кейін бұнақтың бәрі авария болады ғой, бұнақты бәрі машиналар бұнақты тұрады. Еші оның беттір болып авария болады ғой бұнақты. Машиналар көз болмай, бұлай тұрады машиналар. Еш күн ешкінді дұрылаймайды. Әр бір біреу тұрмаса біреу тұрады. Наоборот, ішке кірсе жақсы ғой, стоянка ғой бұнақ. Осының салдарынан гүл базарына қарай көліктер өте алмай, сатушылар клиенттерінен айырылып, қолайсыздық туындауда. Қанышна қиын. Әр апта башты, әр апта гүлді сатамаймыз, тастаймыз, потому что жол жоқ, машиналар кемейді. Біздің де балашағымыз бар, мен оны не берем бар. Әкелері жоқ, бәрін мен бағыватырмын. Гүл сатып алушы тұрақты клиенттер базар жаққа бұрылатын жолдың авариялық жағдайды туғызатынын айтып, қынжылыс білдіруде. Енді мына жерде көлікті қай жерге қоямын деп ойланып тұрмын. Өзі ыңғайсыз екен. Халықтың жағдайы үшін жасайтын нәрсе емес пе? Барлығы керісінше жау тәрізді жасап қояды. Коммуналдық шаруашылық мамандарының мәліметінше, олар бастапқыда дүңгіршектерге өтетін көліктерден болатын авариялық жағдайды болдырмау үшін жол жиектерін жауып тастаған. Кейін сатушылардың наразылығынан кейін жол жиегінің шетінен көлік бұрылысын салған. Алайда ол тым тар болып кеткен. Мамандар бұл жерде жөндеу жұмыстарының әлі толық аяқталмағанын мәлімдеді. Дегенмен көлік бұрылуға арналған жер бөлігі тым қолайсыз болғандықтан көлік жүргізушілері бұл жермен бұрылмайды. Арайлым Сатывалдығызы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, Бизнес-арна.